Kazak halkı kılgıyrıktını kuruktap kolga üretken künden bastap onun zattık jene ruhani ömüründe kırvar jañalıktar ömürge geldi. Äweli mına Kılarkandan tüsüp aytsak, bul Kılarkan jılkının jal kuyruğunan esilet. Jiren jılkının jalı mına sargayıp turgan. Kara jılkının kılı. Al endi bul Kılarkandın bizdiñ ömürimizdegi turmuşumuzdagı rol tötünçe jogarı bolgan. Bunun beriktigi, suuga çirimeytindigi, sosun bunu jañegi Ат аркандауга тагы башка көрүш конунда жугартуу иштетет. Ал бунун салттык өмүрүбүздөгү кечеги, дала маданиятындагы орну типти жогору. Бурунку заманда дау шарга барган эки жак бир кыларкан алып баратын болгон. Сондагы бийлик адил болсо, кыларканды ордасынан кесип эки жак алып кетет. Ал сол бийликке разы болмаса, адил эмес деп караса, кыларканды кыймай алып кететин болгон. Биздин тилимизде бар кара кылды как жаруу. Сондагы кара кылды как жаруу дегенибиз Осудан калган. Ал мына көрүп тургандарыңыз нокта. Буган тагылып турган менен кыл чылбыр. Буда сол жылкынын кылынан эсилген. Ал энди осу ноктага катышты биздин тилибизде ноктасын керип тур. Үйүрү басканы нокта косады, атасы басканы кыз косады деген туракты сөз оромдору бар. Ал мына жаңгы ноктадан кийин аттын басына салынатын жүгөн. Бул Kayıstan tüyülüp de jasalat, örülüp de jasalat, körüp turgandarıñız örme jügön. Al endi jügön tuuralı da bizdiñ tilimizde ülkön-ülkön obrazdı tamaşa tirkestер bolgan. Kazak tıydawsız ketken adamdı jügönsüz ketken dep atap jatat. At awızdıgı men suw içti deyt. Bul kıyın gündördü bildiret. Dizgin ustattı deyt. Jañegi ümitinen çıkkan adamdı bolmasa jüyrügün dizgin ustattı dep maqtasıp jatat. Kümüstelgen pıstan. Бул ер токумдагы ер көрпөнү устатуу үчүн иштетилет. Буган айыл жалганат жана ерди аттын үстүндө жылжымауга пайдаланат. Үзөңгү. Бул үзөңгүнүн ролу атка минген адамды атка орнуктуп отургузууда, мыкты отурууда эрекше ролу бар. Буган катышты тилимизде үзөңгү бау 8 кабат деп образдайтын сөз бар. Бул негизинен бардан бай адамдарды көрсөтөт. Одан басқа аттан түссе де үзөңгүдөн түспөдү дейт. Бұрынғы замандағы бийлер бийликтен қалса да, ел арасындағы атағы абыройы бар, әлі де ықпалы бар адамдарды аттан түссе де үзөңгүдөн түспөдү деп атаған. Өріп жасалып, күміс жалатқан құйысқан, мысалы енді құйысқанға қыстырылма, айдың қанша қатты болғанмен құйысқанға жетпейді, кескілесіп кеткенмен туысқанға жетпейді деген мақал тіркестері де бар. Қамшыға қатысты біздің тилимизде кырвар туракты сөз тиркестери макал мәтелдер бар. Камчы сөзүнүн тилимизде осунчалык көп колдонулуу туракты сөз тиркестеринин көп пайда болууна караганда камчынын биздин руханы изаттык өмүрүбүздө төтөнчү жогору болгонун билүүгө болот. Мисалга энди осу камчы тууралы камчыга камчы кайтарды, камчысынын үшүн бермеди, камчы тийди деген көптөгөн тиркестер бар. Тек кайчылыктын өзүн билдиретин. Биздин батырларыбыз осу камчыны үлкөн жан сериги ретинде, элин жерин жаудан коргоо жолунда да каруу ретинде де пайдаланган, көлүк жүргүзүүдөн башка. Сол батырларыбыздын аузунан калса керек, алт таспа бузаучус былжырамай аттан түстөйт. Камчынын ичинде эң өткөрү алт таспадан өрүлгөн камчы эң өткөр болот. Онун өтүмдүлүгү урган жерин ойып кетет дейт бурунку үлкөндөрдүн айтысында. Энди эрдин түрлүсү болот. Бул эр айел эри болуп бөлүнүүдөн башка Мәселен, қазақта 300 бар, 300-дің ері және түрлі ұрулардың ері боп, алуан түрлі формасы болады. Ал енді мына көріп отырғандарыңыз күмістелген ер. Ерге қатысты айырылатын дос ердің артқы қасын сұрайды. Ал енді көріспейтін адамдарды, бірақ ат құйрығын кесіскен адамдарды қанжыға да көрісейік деп қоштасып, араздасып жатады. Ал бұл көріп тұрғандарыңыз келімен келсап. Келіге халқымыз жаңа тұз түйген, тары, бидай түйіп, тұрмысында пайдаланған. Келінің сыртына жылқының терісі қапталған, терісі болғанда бас терісі. Бұл осы келінің беріктігіне және сәні үшін қапталған. Айта берсек, өте көп осы ат абзелдеріне қатысты атаулардың өзінен неше жүзін атап өтуге болады. Біздің тақымызда жылқы болғандықтан ғана осынау абзелдер, мынау ер дүниеге келді. Осылар болғандықтан ғана жаңағы қыруар образды тіркестеріміз пайда болды. Ал жылқы болмаса, осынчалык образды тиркестерибиз болмас эди. Жаңгы колумуздагы камчы да, астымыздагы ерибиз де, мынау кең байтак жерибиз де болмас эди.